Биылғы жылы астықтың жалпы көлемі 20 миллионға жуық тоннаны құрайды. Оның ішінде 15 миллион тоннасы солтүстік өңірлерден жиналады деп жоспарланған. Ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары Қайрат Айтуғанов осылай деді. Есеп беру барысында ол шаруаларға жеңілдіктер жасалып, астықты қымбат бағаға сатып алу секілді шаралар басталғанын айтты. Жеңілдік демекші үкіметте бүгін салық кодексінің жаңа жобасы мақұлданды. Осы және өзге де тақырыптарда әріптесім Жұрағат Баман кеңінен тарқатады. Үкіметте мақұлданған салық кодексінің жобасында бірқатар жаңашылдықтар бар. Мәселен, енді айналымы үлкен, бірақ табысы аз компаниялардың белгілі өнімді өндіруге немесе қызмет көрсетуге жұмсаған шығыны ескерілетін болады. Яғни, бұрынғыдай табысы мен жалпы айналымының көлемі ғана есептелмейді. Компания өз түсімінің жартысын растаусыз шегере алады. Ал егер шығындардың есебін жүргізсе, шығындарды растағаны үшін сыйақылар алады. Оның үстіне жеңілдетілген декларация режимі аясында табыс мөлшері бойынша талап жеке және заңды тұлғалар үшін бірдей болады. Жаңа кодекс салық төлеушінің ыңғайына қарай өзгертіліп отыр. Мәселен, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналары енгізіліп жатқандықтан салық жүктемесі азайтылатын болады. Өзге мысал келтірсек, жер қойнауын пайдалануда тау-кен саласы үшін үстеме пайдаға салық алынып тасталады. Жалпы салық жаңашылдықтарын қабылдаған соң салық даулары, тексерістер саны азаяды. Салық саясаты әлдеқайда айқын және болжамды болады. Үкіметте мәдениет және спорт министрінің есебі де тыңдалды. Арстан Мұхамедиұлының сөзінше, салауатты өмір салтын қалыптастыру бағдарламасы сәтті жүзеге асып келеді. Мәселен, спортпен шұғылданатындардың саны бүгінде 7 миллион адамға жеткен, яғни халықтың 27,6% белсенді өмір сүреді. Жылына бұқаралық спорттық шараларға 5 миллионға жуық адам қатысады. Оның ішіндегі балалар мен жастардың үлесі 15,3%. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың спортпен айналысу көрсеткіші 2009 жылдан бері 4%-дан 10%-ға дейін өскен. Елімізде ұлттық спорт түрлерімен айналысатындардың үлесі де артып келеді, дейді министр. Қазақстан барысы жобасы біздің ұлттық спорттық брендімізге айналып үлгерді. Еуразия барысы және әлем барысы турнирлерін ұйымдастыру арқылы ол халықаралық деңгейге шықты. Осының арқасында ауылдардағы балалар мен жастар қазақ күресі секцияларына белсене қатысуда. Материалдық емес мәдени мұраны қорғау бойынша ЮНЕСКО-ның үкіметаралық комитетінің 11-ші сессиясының қорытындысы бойынша қазақ күресі ЮНЕСКО-ның адамзаттық материалдық емес мәдени мұрасының тізіміне енгізілді. Үкіметте егін жинау жұмыстарының барысы да баяндалды. Ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары Қайрат Айтуғановтың сөзінше, бүгінде ел бойынша барлық егістік алқаптың 76,7% орылған. Оның ішінде 11,6 миллион гектар астық жиналып, 14,7 миллион тонна бастырылған. Өткен жылдың осы уақытымен салыстырғанда көрсеткіш 16%-ға артық. Жалпы егін жинау жұмыстарына барлық аймақтарға арзандатылған жанармай толық жеткізілген. Егін құруға 393 мың тонна осы Қазақстан бойынша берілді. Аймақтар ондай сұрақ қойып отқан жоқ. Жанармай жеткілікті. Бағасы міне қазайты, жанармай міне осы 130 теңге 1 литрға төлеп отыр. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, биылғы жылы астықтың жалпы көлемі 20 миллионға жуық тоннаны құрайды деп күтіледі. Оның ішінде 15 миллион тоннасы солтүстік өңірлерден жиналады деп жоспарланған. Ағымдағы жылы облыста 4,7 миллион гектар егістік орлады. Бүгінде 3,3 миллион гектар жерде жұмыс бітті. Аймақтағы 63 астық жинау кәсіпорындары науқанға дайын. Ауыл шаруашылығы министрлігінің шаруаларға жағымды жаңалығы да бар. Азық-түлік келісім шарт корпорациясы бидайды бұрынғы бағасынан қымбаттау сатып алатын болды. Жұрағат Баман, Қанат Әбілдин, қорытынды жаңалықтар.